Көпшілікке бала кезден таныс Аладдин мультфильмі әдемі әуендермен, шытырман оқиғалармен есте қалады. Бірақ ислам тұрғысынан қарасақ, бұл туындыда көптеген күмәнді дүниелері бар. Кейбір мұсылман ғалымдары оны харам деп есептейді. Біз соны не екенін бүгін түсіндіретін боламыз. Сәлем достар, сіздермен бірге Сұлтан Ньюс арнасы. Достар, басылмай жатып арнаға жазылып лайк басып кетіңіз. Біз бүгін Аладдин мультфильмі харам ба харам емес бе туралы айтатын боламыз. Арнаға жазыл бастаймыз. Сиқыр мен жындар мәселесі. Мультфильмнің негізгі кейіпкері құмырадағы жын. Ол Аладдиннің тілектерін орындайды. Ал Құранда Алла тағала сиқыр мен жындар туралы ескертеді. Олар адамдарға сиқырды үйрететін еді. Алайда олар сиқыршылар ешкімге зиян келтіре алмайды деген Алланың қалауымен ғана. Бақара сүресі 102 аят. Бұл аяттан байқаймыз, жындар мен сиқыр қауіпті нәрсе. Оларды ойыншық етіп көрсету дұрыс емес. Мультфильмде керісінше жын көңілді, әзіл қой болып бейнеленген. Бұл балаларға жын дос деген қате түсінік бере алады. Ширкке ұқсас көріністер. Исламда Алладан басқа ешкімнен көмек сұрауға болмайды. Ал мультфильмде кейіпкерлер тілектерін жыннан сұрайды. Бұл тікелей ширкке ұқсайды. Яғни Алладан басқаға жалбарыну дұрыс емес. Ал мультфильмде бұл әдемі арман ретінде көрсетіледі. Музыка мен би. Мультфильмнің көп бөлігі мен ән мен биге құрылған. Кейбір ғалымдар музыкаға адамды Алланың еске алудан алыстатады деп айтқан. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям, менің үмметіме кейбір адамдар арақ ішуді, зина жасауды, жібек киюді және музыкалық аспаптарды халал санайды. Бұл хадистен музыка харамға жақын екенін түсінуге болады. Киім үлгісі мен әдеп мәселесі. Жасмин Ханшайым мен басқа кейіпкерлердің киімдері ислам әдебіне сай емес. Бұл да шариғатқа қайшы бейне. Батыстық түсінік пен мәдениет. Аладдин түп нұсқада араб ертегісі еді, бірақ Disney оны өзгертіп, батыстық құндылықтармен араластырған. Нәтижесінде исламға сай емес сюжеттер қосылған. Сен Roblox'та бір қараңғы бөлмеге кіріп, кенеттен есіктің өзі жабылып қалған елестетіп көрдің бе? Ал экранда қашып үлгер, әйтпесе ол сенің таулат деген сөз шықты ма? Бұл жай ойын ба, әлде шын мәнінде бірдеңе болып жатыр ма? Сәлем достар! Roblox әлемдегі ең жұмбақ әрі қорқынышты сұмдығы туралы видеома қош келдіңіз. Бұл тек аңыз ба, әлде шындыққа негізделген оқиғалар ма? Соңына дейін көр. Өйткені мен саған Roblox'тағы ең танымал қорқынышты ойындар мен жұмбақ аккаунттардың шынайы тарихын айтып беремін. Алдыңғы видеодағы комментарияларды мен бөліп алдым. Қайсы ұнайтындарын. Және келесі роликте кім 1000 теңге ұтып алған айтатын боламын. Ал әзірше осы жерге комментарий жазынып, очко жинап алып, ең мықты комментарий атанып кетіңіз. Яғни ең көп комментарий және ең көп лайк жинаған комментарий ертеңгі видеода 1000 теңге ұтады. Достар, алдыңғы видеоларды көріп кетеміз. Қызықты видеолар болды. Ал осы видео запись бойынша шықты. Достар, онда көп ұзамай бастайық. Өзіңізбен бірге шай, кәмпит алып, осы видеоны рахаттанып көріңіз. Онда бастайық. Бүгінде миллиондаған балдар мен жастар Roblox ойынын ойнайды. Бірақ сен білесің бе, бұл ойын алғаш рет 2004 жылы пайда болған. Ал сол кезде ол мүлдем басқаша болатын. Барлығы Дэвид Башуки және Эрик Кассел есімді екі инженерден басталды. Олар балаларға тек ойнау ғана емес, өзі ойын құра алатындай платформа жасау туралы армандады. Сол арман нәтижесінде Dynablocks деп аталған алғашқы нұсқасын жасалды.
Бірақ бұл атау көпке ұнамады. Сондықтан 2005 жылы олар оның атын Roblox деп өзгертті. Бұл сөз роботтар немесе блоктар сөздерін құралған. 2006 жылы Roblox ресми түрде көпшілікке ашылды. Алғашында бұл қарапайым графикасы бар пиксельге ұқсас ойын еді. Бірақ бір ерекше нәрсесі болады. Ойыншылар өз ойындарын жасап, басқа адамдарға ойнауға бере алатын. Уақыт өте Roblox платформасы бүкіл әлемге тарады. 2010 жылдан кейін оның қолданушылары күрт өсті. Ал 2020 жылы пандемия кезінде Roblox ең танымал ойын платформаларының біріне айналды. Себебі балалар мен жасөспірімдер үйде отырғанда достарымен виртуалды әлемде кездесіп, бірге ойнауға мүмкіндік алды. Robloxтағы ең алғашқы ойындардың бірі Rocket Arena деп аталды. Roblox ішіндегі ойындарды Experiences тәжірибе деп атайды. Себебі әрқайсысы бір әлем сияқты. Қазір Robloxта 60 миллион астам ойын бар. Roblox жай ғана ойын емес, бұл болашақ программистер мен дизайнерлерге арналған шығармашылық алаң. Оның тарихы арманнан басталған үлкен жетістік тарихы. Егер сен де өз ойынды жасап көргің келсе, дәл бүгіннен бастауға болады. Себебі сен идеяң бүкіл әлемді таң қалдыратын келесі хит ойын болуы мүмкін. Бірақ та Robloxта сұмдықтар да жетерлік. Мен жай ғана достарыммен бірге Roblox ойнап отырғам. Бір кезде экранда белгісіз жазу пайда болды. Сен бізден қаша алмайсың. Сол сәттен кейін бәрі өзгере бастады. Бәлкім сен де Robloxта қорқынышты сәттерге тап болған шығарсың. Roblox бұл миллиондаған ойын бар. Керемет әлем, бірақ оның ішінде сұмдыққа толы. Қараңғы жағда бар екені рас. Бұл жай аңыздар ма әлде шынайы оқиғалар ма? The Maze. Сенің онынан еретін елес. Бұл ойын жапон қорқынышты аңыздарға негізделген. Сен қараңғы мектепке түсіп кетесің, ал сенің соңынан жалған қызыл көзі құбыжық ереді. Ол әр бұрыштан кенеттен шыға келуі мүмкін. Ойын кезінде жүрегін тоқтап қалатындай сәттер көп. 2021 жылдың күзінде бір Roblox ойыншысы TikTokта ерекше видео жариялады. Онда ол кейісік бір ойынға кіріп кеткен айтады. Ойынның аты Smile Jeep. Бірақ Robloxта онда ресми ойын жоқ еді. Ойын ашылған сәтте бәрі күңгірт болды. Тек бір ұзын дәліз, ал қабырғалар және қабырғада бір сурет. Сол сурет шынайы өмірдегі белгілі Smile Ape интернет мифі күлімсіреген, бірақ көзқарасы жан түршіктіретін иттің сурет еді. Ойыншы жақындап көрмек болды, бірақ экран кенеттен қара болып, ойын автоматты түрде жауалып қалды. Кейін ол қайта кірмек болды, бірақ Roblox аккаунты бұғатталған, ал профилінде бір түрлі сөз пайда болған. Сен оны көрдің, енді сен де күлімсірейсің. Көп ұзамай бұл видеоны кейін тарап кетті. Басқа ойыншыларды дәл осындай ойынға кіргенін айтып, суреттің көзін ұмыта алмай жүргенін жазды. Бірақ Roblox ресми түрде ойынның ешқашан болмаған мәлімдеді. Онда не болды? Бұл шын болған ба әлде миф пе, ешкім нақты білмейді. Бірақ Roblox әлемінде кей ойындар жай ғана гейм емес, олар сенің есіне мәңгі қалуы мүмкін. Roblox жай ғана ойын сияқты көрінгенімен, оның ішінде тылсымға толы, түсініксіз, тіпті қорқынышты әлемдерде бар. Кейбір есіктерді ашпас бұрын ондағы нәрсеге дайын екенін ұмытпау керек. Мүмкін бұл жай миф, ал мүмкін ол біреу артынан қарап тұру шығар. Егер саған бұл видео ұнаса, міндетті түрде лайк басып, достармен бөліс. Комментарияға сен қай аңыздан қорықтың жазып қалдыр. Ең қызықты жауап келесі видеода оқылады. Конкурс туралы ұмытпа. Түн тыныш болсын. Robloxта кездескенше сау бол. Красавчик!